Өңір жаңалықтары. Сұрапыл соғыста оққа омырауын тосып, от кешкен бірнеше майдангер баспаналы болды. Облыс әкімі Асқар Мырзахметов жеңіс мерекесі қарсаңда 12 майдангерге пәтер кілтін табыс етті. Енді олар жеңіс күнін жаңа үйде тойлайтын болды. Облыс әкімі алдымен Бауыржан Момышұлы ескерткішіне гүл шоқтарын қойып, бабалар рухына тағзым етті. Жеңіс күн жақындатқан батыр бабамыздың ерлігін еске алды. Сонан соң жеңіс саябағындағы салтанатты жиынға қатысты. Мұнда отан үшін от кешкен ардагерлерге арналып майдан даласындағы әндер шырқалды. Әкім күллі әлем тойлайтын жеңіс мерекесінің қадір қасиеті туралы айтып, арамызда жүрген қарт жауынгерлерге денсаулық тіледі. Баспанаға мұқтаж 12 ардагерге пәтер кілтін табыс етті. Биылғы жылымыз тәуелсіз Қазақстанның тарихында ерекше орын алатын жылдардың бірі екендігінде ешқандай күмән жоқ. Міне өздеріңіз көріп отырғандағыдай сол ардагерлерге тиісті құрмет көрсету іс-шаралары атқарылып жатыр. Осы орайда мен айтуыма болады, өзінің ардагерлеріне, соның ішіндегі Ұлы Отан соғысының ардагерлеріне, тыл еңбеккерлеріне қамқорлық, осындай қамқорлық жасап отырған Қазақстан бірден бір мемлекет деп айтуға болады. Несіпбай Мамытұлы Сталинград үшін шайқаста ерлік көрсеткен ардагердің бірі. 1943 жылы 2 ақпанда Волга өзенінің үстіндегі мұзға 100-ден астам неміс солдаттарын тұрғызып қойып, қыршын кеткен майдандастарының есесін қайтарған. Ал Курскідегі шайқаста снарядтың жарылуынан 7 жерінен жарақат алған. Осыншама нәубетті бастан өткерген майдангер бүгінгі бейбіт күнде баспана беріп, құрмет көрсеткен облыс әкіміне дән разы. Сталинградта анау этаждардың бәрі құлап қалған ғой. Соның үстіне шығып, үшінші этажға бір-екі неміс ары-бері жүрген бізді байқап. Біз окопта жатып, жаңа пулемет шықпын. Соның көзі мылтығымды алдым да жаңа пулеметтен бүйтіп, нақтап қойып тұрып, көздеп тұрып жатып, біреуі құлады. Енді соғыс болмасын, жастарым келешекте өмірлері бақытты өмір сүрсін. Мына облыстық әкімшілікке, оның аппаратында істеген жігіттерге мыңда бір рахмет. Қартайған шағымызда мінекей үй беріп, жағдайымызды жасап, барлық жағдай жасап жатыр. Ал Мамыт Дәуренбекұлы соғыс жылдары жазда еңбек етіп, кеңес армиясын азық түлік және киіммен қамтамасыз ету үшін дер төккен. Еңбек ардагері мереке қарсаңында елбасы жарлығына сәйкес ерен еңбек үшін медалімен марапатталды. Жазда еңбек етіп, армияны астықпенен, етпенен, майменен, қыста жүнменен, нәски тоқыды, жүлкі тоқыды, ұпай кеді, соның өзім барып ойын қаматты өткізген уақытларым болды. Салтанатты шарадан соң ерлік мұражайының алдында оңтүстік Қазақстаннан шыққан батырларға арнап, ерлік елге мұратты көрме ұйымдастырылып, естелік кітаптар көпшілікке таратылды. Соғыс жылдарындағы майдандық әскери үлгімен киінген өнер иелері сахна төрінен майдангерлерді ұлы жеңістің 70 жылдығымен құттықтады. Саттар Есімбеков, Әли Мәлік, Олжас Байтуов, оңтүстік ақпарат.